Үйгезегі келіп бұл баспаналы боламыз деп қуанғандар осыдан 15 жыл бұрын кезекке тұрған. Тұрғын үй кезегі баяу жылжиды, себебі сұраныс жоғары, ал құрылыс аз. Жұбаныш болары, құрылыс тоқтап қалған емес, үздіксіз жүріп жатыр. Әр мемлекет бекіткен санаттардың арасындағы бөлініс әрқилы. Бұл туралы келесі бейнематериалда. Қала бойынша 27 мың адам баспаналы болу үшін өз кезегін күтіп жүр. Оның 7 мыңы толық емес отбасы. Үй кезегі қалай жылжып жатыр? Биыл кімдер баспаналы болады? Осы қолданыстағы заңнама бойынша азаматтарға үй алу, жалпы үй алу мәселесі мұқтаж адамдарға, кезекте тұрған адамдарға екі бағыты қарастырылған. Біріншісі бағыты ол кезек ретімен арендалық жалдамалы құнын төлеп алатын, кезекпен алатын. Екіншісі ол үй емес, ол қаржы. Бұл біздің жаңағы мемлекеттік отбасы банк акционерлік қоғамы арқылы кезекте тұрған адамдар сол льготтық несиені қолдану арқылы ертерек үй алу мүмкіндігі. Осы екі бағыт бар: кезекпен алып немесе несиеге алып. Сол турасында несиеге алатын болғандықтан, соның ішінде толық емес отбасылар алу мүмкіндігіне ие болғандықтан, мемлекет тарапынан бастапқы құны беріледі, тұрғын үй сертификаты деп аталады, бұл 1,5 миллион теңгеге дейін. Халықтың әлеуметтік осал топтарының тізіміне толық емес отбасылардан басқа бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар адамдар кіреді. Сондай-ақ ерекше қажеттіліктері бар балаларды тәрбиелеп отырғандар, зейнеткерлер мен соғыс ардагерлері тізімде бар. Заң бойынша олар баспананы басымдықпен алады. Сонымен қатар мемлекеттік бағдарламалар аясында жеңілдіктер қарастырылған. Кезек реті ол өзі атап айтылып тұр, кезекте ешқандай басымдылық жоқ. Бұл жерде міндетті түрде жаңағы ерекшеліктер бар. Мысалы айтқан кезде, толық емес отбасылар, бұлар дендері сау, аяқ-қолы сау, жұмыс қабілеттілігі бар азаматтар. Олардың балаларына қарай тұрғын үй бөлінген кезде, кезек келген кезде, ол кәдімгі ретімен алады. Оның алдында, еле артында мүгедек болсын, мүгедектігі бар азамат болсын, оған қарамайды, кезек реті келеді, өзіне тиесілі пәтерін алады. Шаршы метріне қарай, балалардың жыныстық несіне қарай алады. Ал жалпы басымдық тек қана несиелік бағдарламаларға қатысқан кезде мүгедектігі бар балалары бар жанұялар мен көп балаларда басымдық бар. Жыл соңына дейін халықтың әлеуметтік осал топтарының өкілдеріне 624 пәтер беріледі деп жоспарланған. Бүгінге дейін оның 265-і табысталды. Эльмира Көшекбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.